Гарвардта оқитын бол бикеш көпшілік назарынан ешқашан тыс қалған емес. Қолы қалт еткенде Голливудтық жұлдыздармен демалады. Ал турнир ұйымдастырушылары оны сәуір айының соңында өтер жарысқа шақыру үшін 40 пышақ болып өзара бәсекеге түскен. Теннисші Мария Шараповадан сұхбат алған Каррера де ла Серра басылымының тілшілері спортшының әмән да биіктен көрінетініне сенімді екендігіне тәнті болыпты. Тіпті Шарапованың спорттағы серіктерінің іштарлығы да оған кесірін тигізе алмады, дейді тілшілер. Жұлдызы жарқыраған Мария Шарапова өзге спортшылардан шынымен де ерекше. Әлемдік брендтер оны өзіне тартуға жанталасса, әлеуметтік желідегі әбігердің өзі бір бөлек. Тіпті допинг дауынан да әдемі құтылды. Бірақ Марияға деген шексіз құрметті оның корттағы серіктері түрліше қабылдаған түрі бар. Әлемнің бірінші ракеткасы Энди Мари бұл туралы былай дейді. Турнирлердің жанкүйерлерді көптеп тарту үшін ұйымдастырылатынын жақсы білемін. Допинг қолданған үшін жарияланған дисквалификациядан кейін жарысқа қайта қатысу, бұрынғы атағын қайтарып алу оңай емес. Дегенмен бұған Марияның қабілеті жетеді. Бірақ бұл жолы оның қатысқаны дұрыс болмады, дейді Энди. Қалай дегенмен де 15 айға созылған дисквалификацияны Мария пайдасына шешуге тырысты. Ол осы уақыт ішінде Гарвардтағы менеджмент курсына қатысып, Голливуд жұлдыздарымен көңіл көтерді. 2012 жылы қолға алған карамель саудасын жандандырып, жаңадан бірнеше дүкен ашып үлгерді. Әр жазушы Рич Коэнге өзінің өмір жолы туралы баяндап берген алғыр қыз алдағы уақытта өзі туралы кітапты жарыққа шығармақ. 2018 жылдан бастап бүкіләлемдік допингке қарсы агенттік тыйым салған заттардың тізіміне енді кофеин қосылуы мүмкін. Бұл туралы федералды дәрігерлік биологиялық агенттіктің жетекшісі Владимир Уйба мәлімдеді, деп хабарлайды Irish Times. ВАДА қара тізімді кофеинмен толықтырмақшы. Егер бұл ұсыныс мақұлданар болса, біз кофе ішуден бас тартып, құрамында кофеині бар өнімдер мен препараттарға тыйым саламыз, деген ол. ВАДА жыл соңына дейін кофеинге қатысты нақты шешім қабылдайтынын жеткізді. Агенттік тыйым салған заттардың тізімі жыл сайын жаңарып отырады. Мәселен, 2016 жылдың қаңтарынан бастап спортшыларға мельдоний қолдануға тыйым салынды. Осы өзгерістен кейін іле шала әлемге әйгілі спортшылар допинг дауына шатылды. Тольяттиде желкенді спорттың қысқы түрлерінен әлем чемпионаты өткізілді. Лента.ру-дың жазуынша, жарыс Куйбышев су қоймасының акваториясында ұйымдастырылған екен. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан жарыс ойдағыдай өтті. Жарыстың алғашқы екі күнінде жел күшейіп, жылдамдығы секундына 15 метрге дейін жетті. Осының кесірінен көптеген спортшының құрал жабдығы істен шықты. Желдің екпініне шыдамаған кейбір сайыскердің желкені жыртылып жолда қалды. Сайысқа 11 мемлекеттен келген 186 кәсіби спортшы қатысты. Осы әлем чемпионаты кезінде сноукайтерлердің көптігі бойынша дүниежүзілік рекорд орнатылды. Жарыстың бір күнінде бір мезетте 254 адам жарыс жолына шықты. Олардың ішінде кәсіби спортшылармен бірге әуесқойлар да бағын сынады. Бақ шаба ма, бап шаба ма? Уақыт өткен сайын автожарыста өзгереді. Енді пилоттан гөрі автокөліктің мүмкіндігі көбірек ескеріледі, дейді Формула 1 сайысындағы Макларен командасының өкілі Фернандо Алонсо. Give Me Sport ресурсының жазуынша, Формула 1 болидінің жүргізу жеңіл екендігі туралы пікір қалыптасқаннан кейін жаңа техникалық регламент қабылданыпты. Жаңа технологиялар жарысты жеңілдетіп, ойынға айналдырып жіберді. Бұған өкпелеген кейбір ардагерлер дайын нәрсеге сай келген жастардың әрекетіне көңілі толмады. Аэродинамика мен моторды жетілдіру технологиялары пилоттың жұмысын жеңілдетті. Ауаның қарсылық күшіне қарамастан көліктің жылдамдығы жойқын болуы керек. Сондықтан кейбір қатерлі бұрылыстарда көліктің жылдамдығы бәсеңдемеуі тиіс. Дегенмен технология бұл кедергілерді жойып жіберді, деген Алонсоның ойынша. Кейбір техникалық мәселелердің қаншалықты оң шешімін тапқанын алдағы маусымда білуге болады. Сондықтан пилоттардың ғажайып шеберлігі туралы айтудың өз артық. Осы маусымға дейін Барселонада жүргізілген сынақ жұмыстары кезінде Хонда қозғалтқышының күші Макларен үшін жеткіліксіз екендігі белгілі болды. Осының кесірінен Фернандо Алонсо мен Стоффель ван Дорн болидтің мүмкіндігін тексере алмаған көрінеді.